Қайырлы күн, құрметті магистрант. Сені осы каналда көріп отырғаныма шын жүректен қуаныштымын. Бүгін магистратураға түсудің жалпы 7 өмірдегі пайдасы жөнінде сөйлесетін боламыз. Себебі көп адам бізге магистратураға түскеннен кейін маған оның диплом болса қандай өмірде, қай жерде қолданамын, қандай пайдасы тиеді деген сұрақтар қойып жатады. Сондықтан бұл видеоны соңына дейін көр. Дәл қазір біздің каналымызға жазылып қой, егер сен жазылмасаң. Себебі біз осы жерде магистратураға байланысты және ағылшын тіліне байланысты өте көп пайдалы ақпаратты беретін боламыз. Жазылып қойсаң, онда ары қарай кет. Бірінші пайдасы ол әрине біздің шәкіртақымыз. Шәкіртақы 2020 жылдың өзінде 53 мың теңгеден 66 мың теңгенің көлеміне дейін өсті, яғни 25%-ға. 2020 жылдан 2025 жылға дейінгі оқу бағдарламасының жалпы білім беру сферасындағы студенттерге болсын, магистранттарға, докторанттарға, оқытушылар мен ұстаздарға өздерінің шәкіртақысы мен жалақысының көбейетіндігі мәлімделген болатын. Сондықтан ең бірінші кезекте ол сіздің әрине шәкіртақыңыздың жоғары болуы магистратураға түсуге бір себептің бірі. Екінші себеп, ол барлық адамға, барлық студенттерге қатысты болмауы мүмкін, бірақ ер адамдарға, ер азаматтарға қатысты. Магистратураға түсу, ол сіздің әскерге баруыңызды 2 жылға шегеруге мүмкіндік береді. Енді бұл жерде біз әскерден қашыңыздар деген идея жоқ, бірақ кейбір адамдарға ол пайдалы болуы мүмкін. Егер сіз магистратураға түсетін болсаңыз, онда сізді әскерге 2 жылдың көлемінде сіз оқып жатқан кезде шақырылмайтын боласыздар. Үшіншісі, жалпы жаңа стипендия деп айтып жатырмыз. Стипендияның өзі үш түрі бар. Біріншісі жай стипендия, екіншісі жоғары, яғни повышенный стипендия, үшіншісі президенттік стипендия. Президенттік стипендияны алған кезде де ол сізге қомақты түрде қаражатыңызға әсерін тигізеді. Бакалавриаттың кезіндегідей президенттік стипендияны халықаралық немесе мемлекеттік дәрежедегі олимпиадаларда өзіңіздің ғылыми мақалаларыңыз халықаралық басылымдарда шығатын болса, мемлекеттің немесе университеттің қоғамдық мәдени өміріне араласатын болсаңыз және ең бастысы сіздің GPA-ңіз жоғары болатын болса, онда президенттік шәкіртақыны алуға мүмкіндіктеріңіз жоғары болады. Төртінші, сіздің өміріңіздегі магистратураның беретін пайдасы, егер сіз магистрант педагог болатын болсаңыз, яғни мектепте жұмыс істейтін болсаңыз, онда сізге өзіңіздің айлығыңызға қосымша 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде магистрлік дипломыңыз үшін қосымша ақы төленетін болады. Қазіргі таңда бір айлық есептік көрсеткіш шамамен 2900 теңгенің көлемінде болатын болса, онда сіз 29 мың теңгені қосымша өзіңіздің айлығыңызға магистрлік дипломыңыз үшін алсаңыздар болады екен. Бесінші пайдасы, қазіргі таңда сіздің бакалавриатыңыз ол толыққанды жоғары білім есебінде есептелінбейді. Неге? Себебі Болондық үдеріске Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі кіргендіктен толыққанды жоғары білім болып тек қана сіз магистратураны бітірген кезде ғана есептеледі. Сондықтан соны ескергендеріңізді қалаймын. Иә, шетелге сіз оқуға барған кезде де немесе жұмысқа баратын болсаңыз да, сіз тек қана бакалавриатты бітіретін болсаңыз, онда сізге сол квалификацияны дәлелдейтін мәселелер қажет болады. Ал сіздің магистрлік билетіңіз болатын болса, онда сізде ешқандай сұрақтар туындамайтын болады. Алтыншы ерекшелік, алтыншы пайда сіздің магистратураға түсудегі ол сіз басқару органдарында жұмыс істейтін болсаңыз, мысалға білмеймін, әкімшілікте, жергілікті басқаруда, кез келген тіпті компанияда жұмыс жасайтын болсаңыз, оларда барлығында деп айтпаймын, бірақ көпшілігінде магистратураның дипломы болғанына қарайды. Енді қазір сіз келіспеуіңіз мүмкін, қазір ешкім дипломға қарамайды деген сияқты, бірақ мемлекеттік органдарда, мемлекетке қатысы бар жерлерде сіздің магистрлік билетіңіздің болуына ол жерде қарайтындығын жеткізгім келеді. Жетінші пайдасы, егер сіз Алматы сияқты, Астана сияқты мегаполистерде өмір сүретін болсаңыз, Алматыдағы студенттер мені жақсы түсінеді деп ойлаймын, иә, егер сіз грантқа түсетін болсаңыз, онда сізге өзіңіздің университетіңіз жатақханамен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондықтан баршаларыңызды, егер сіз осы жылы магистратураға түсуді өзіңізге мақсат есебінде қойып оған түскіңіз келетін болса, біз сіздердің сол мақсаттарыңызға жетуге шын жүректен тілектеспіз. Егер сізде ағылшын тіліне байланысты қалай 50-ден 50 балл алуыма болады, неден бастарымды білмей жүрмін деген сияқты сұрақтар туындайтын болса, онда бізге осында төменде өзіңіздің номеріңізді қалдырып кетсеңіз болады, немесе төмендегі біздің реквизиттарымызға хабарлассаңыз болады, немесе біздің әлеуметтік желілерде парақшаларымызға жазсаңыздар болады. Біз сіздерге әрқашанда көмектесуге дайынбыз. Келесі кездескенше.